Hermione қасында қылмыскерлер құтылмас. Дәлелді тез табады Шерлок Як. Орта бойлы ақылды қылмысты ол ашады. Әділетті орнатады Шерлок Як. Шығып барамын. Шерлоктан бұрын табыңдаршы. Бекидің қаламсабын кім ұрлады? Неге мазасызданып отырсың, Шерлок? Көзім ауырып барады, іші қызарып қышып жатыр. Солай ма? Оған бейжай қарауға болмайды. Көзге қашанда күтім керек. Бейжай қарама деймсің? Сонда міндетті түрде дәрігерге қаралуым керек пе? Иә, Беки дәрігерге хабарласып баратынымызды айтайын. Қажеті жоқ. Қазір өзімді жақсы сезініп отырмын. Рахмет. Бұрын көзің ауыратын беді? Иә, бірақ біреудің тексергенін қаламаймын. Жаттығуларды жақсы жасап бір шама үлгеріледің, шәкіртім. Қазір сені тағы бір сынақтан өткізбекпін. Енді көздеріңді тексеріп көрейік. Ұстаз, көздерімді шынымен де сынақтан өткізбексіз бе? Иә, мына қасықпен сынап көреміз. Ақылдылардың қатарына қосылуың үшін әзілді түсіне білуің керек, жас шәкірт. Жай әзілдеген едім. Көздерім анда-санда осылай ауырады. Ол үшін дәрігерге барудың қажеті жоқ. Осымен бұл әңгімені доғарайық. Қалауың болсын. Бірақ кейін көзіңді аша алмай қалсаң, маған ренжіме. Көзіңді жыпылықтата берме, Шерлок. Иә, енді түсіндім. Көзіңде кішкене қатерсіз ісік бар көрінеді. Қабағыңа суық тигізіп алыпсың. Емделу үшін дәрілер алуың керек. Сонда жазыласың. Мүмкін емес. Көзіме ешқандай дәрі сеппеймін. Әсіресе тамшыларды. Маған үш айдан соң келмексің бе? Қабағың ашылмай жұмылып қалғанда ғана ем қабылдайсың ба? Жарайды, берген дәрілеріңізді қабылдаймын. Енді жөнге келдің, қазір дәрі жазып берем. Менің жақсы жазатын қаламым бар еді. Ол жоғалып кетті. Мүмкін қалтаңыздан түсіп қалған шығар? Мүмкін емес. Мен оны неше жылдан бері қалтама қыстырып, үнемі іліп қоятынмын. Оны ұрлап кеткеніне сенімдімін. Ұрлады деймісің? Қаламның түсі қандай еді? Ол алтын түстес. Оның сиясы ағып кетіпті. Қазір көрсетем. Қара. Рас айтыпсың. Бұл сия екен. Бізге дейін кім келіп еді? Қазір айтамын. Ақбұтан қауырсынын суықтатыпты. Бірі жылқының аяғы тартылыпты, және бірі атжалман аяғын сындырып алыпты. Сонымен тергеуге алатын үш күдіктіміз бар. Алдымен берген дәрілерін алып, көзіңе тамызып алуымыз керек. Дегенің болсын. Көзімнің қышығаны басылған сияқты. Дәрігердің берген дәрісінің пайдасы тиді-ау деймін. Уақытымен тамызып тұруды ұмытып кетпе. Дәрілер менің сөмкемде жатыр. Дәрісі менде жүргені жақсы болды ғой. Жарайды, бірақ алдымен қылмыскерді табу үшін тергеу амалдарының қандай түрін қолданатынымызды ойланып алайық. Ұры қымбат әрі бағалы заттарды ұнататын болып тұр. Алтын қаламсапты бірден ұнатқан шығар. Ойың жақсы, Гермиона. Сондай-ақ ол жылдам әрі епті сияқты. Онда допты айлакерлікпен лақтыру әдісін қолданамыз. Не? Доппен сынамақпысың? Ол қандай сынақ? Көрдің бе? Бұл шартты рефлекс. Кім болса да допты ұстап алуға тырысады. Бірақ өте аз уақыттың ішінде қайсысы тез ұстай алса, демек қаламсапты сол ұрлаған. Мынауың табылған ақыл, қане ұстап ал. Ой, өтінем кешірші. Енді тіпті көзімнің қышығанын да сезбейтін болдым. Бірақ аздап ауырсынып тұрмын. Жарайды, Аққұтанға кеттік. Мені ұры деуге қалай ғана дәттерің барды. Ұрлық жасады дегенге таңғалып тұрмын. Сәнді заттарды ұнатасыз ғой. Беки дәрігердің алтын жалатылған қаламсабын көріп қызығып кеткен шығарсыз. Әрине, оның әдемілігінде шек жоқ, бірақ мен оны ұрлаған жоқпын. Ренжіме, Аққұтан. Бұл айыптау емес, тек тергеу ғана. Уайымдама.
Аха, үлкен дақ. Қызық екен. Мынау ма? Бұл бояу ғой. Қазір не екен анықтап білеміз. Қане Гермиона? Орамалды суға сал. Абай болыңдар, өте қымбат тұрады. Енді судан шығар. Дақ кетпепті. Расында ол сияның дағы емес екен. Бояу суға салсаң бірден жоғалып кетеді. Бірақ сурет салатын майлы бояулар судан бірден еріп кете қоймайды. Оның еруіне біраз уақыт керек. Көрдіңдер ме? Мен ұры емеспін. Тоқтай тұр. Сені сынайтын тағы бір амалым бар. Ей, саған не болған? Оу! Бәрі дұрыс па, Шерлок? Ау! Жарайды. Рахмет, аққұтан, жылдамыны. Қазір бәрі дұрыс болады. Тамшылардың бәрі орындыққа тамды. Сондықтан көзің жақсы болады дей алмайым. Қолымнан келер емес. Қалай тамзамын? Саған көмектесейін. Маған тамызатын дәрін бер де өзің орындыққа жат. Көзіңді аш. Жоқ, Шерлок. Аузыңды емес, көзіңді аш. Көздеріңді аштым ғой. Алақай, керемет! Қолыңды бер, Шерлок! Сәлем, Атшалман ханым. Аха, қолыңа дақ жұғыпты. Қарашы. Қалжыңдап тұрмысың? Айтпақшы, дәрігердің алдынан шыққан соң, шығыршығының дөңгелектерін майлағам. Шығыршығының дөңгелектерін майлап бедің? Қане көрсетші. Тамаша, енді қолыңды судан шығар. Дағы әлі кетпепті. Бұл расымен май сияқты. Сендерге айттым ғой, Шерлок, менің гипсті орамама қолтаңбақты қалдыра аласың ба? Әрине. Мына жерге ме? Үлкен қара гүлдің жанына ма? Қандай үлкен гүлді айтасың? Иә. Гүл әлі кетпеген екен. Нағыз жауһардың өзі дерсің. Тағы бір нәрсе айтайын деген едім. Оның рефлексы жақсы екен. Атшалман ханым, рахмет. Тағы да кездесерміз. Шерлок, долғынды ұмытып кеттің. Тұмсығым-ай. Екінші рет көзіңе емес, тұмсығыңа тиген жақсы болды. Рас айтасың. Кеттік, кәрі жылқы бізді күтіп қалды. Шерлок. Я? Тимеді. Мен ұрлап кеттім. Алтын жалатылған қаламсақты ма? Я, толығымен солай. Жалған емес пе? Солай, мен әлгі ұнатпаймын. Көкөністерді ме? Жоқ, бағалы металдарды. Мен тек ескі тот басқа металдарды ұнатам. Бірақ шалбарыңның артқы жағында дақтың ізі тұр. Дақ кетіп қалды, демек бұл сия болған. Тазалап бергеніңе рахмет. Енді өзіме қайтарып алсам бола ма? Шалбарыңды ма? Қағып ал. Рахмет. Мына жылқы шапшаң қимылдай алмайды екен. Дұрыс айтасың. Мен де бет орамалын жуып көрейінші. Тамаша, тазаланды. Не айтқалы тұрғанын сеземісің? Көздерім әлі де қышып тұр. Бірақ мен қылмыскер емеспін. Сен қалай ойлайсың, жас детектив? Егер назар салып қараған болсаң, қылмыскерді тапқаның анық. Беки дәрігер емдеушілерді қабылдап жатқанында кенеттен алтын сапты қаламын жоғалтып алған. Ұры өте жылдам қимылдаған. Қаламнан аққан сияның кесірінен Биккидің киімі былғанып қалған. Сондай-ақ ол дақ болып тұр. Аққұтан, кәрі жылқы және Атшалман Бикки дәрігерге ауырған жерлерін көрсету үшін келген. Ұры осылардың қайсысы? Бәрі оп-оңай. Аққұтан, сен әдемі заттарды ұнатасың. Биккидің алтын қаламсабы сені қызықтырған шығар. Ұры емеспін дедім. Бірақ сенің орамалыңдағы дақ сия емес екендігі анықталды. Ол сурет салатын бояудың майлы түрі. Жылқа, сен сияны шалбарыңа жұқтырып алыпсың. Бірақ мен... Еш асықпа. Дәрігердің қаламсабын қас пен көздің арасында ұрлап алуың мүмкін бе? Айтшы. Жоқ. Өте дұрыс. Қылмыскер өте шапшаң қимылдайды. Оған қоса сияны жұқтырып алғанын байқамайда қалады. Солай емес пе, Атшалман ханым? Себебі қылмыскер сенсің. Бірақ Атшалманның қолындағы дақ сиянікі емес қой. Оны суға салып көрді.
Мен ол дақты меңзеп тұрған жоқпын, Гермиона. Қазір басқа, яғни гипстегі дақ туралы айтып тұрмын. Сия әлі кеппеген екен. Сондықтан оны бет орамалыма жағып алдым. Сен өте ақылдысың, Шерлок. Рахмет. Мен қолтаңба қалдырған гипсте бір дақ тұрды. Оның қолындағы даққа мүлдем ұқсамайтын бірден сездім. Қаламсапты гипстің ішіне тығып қойдың ба? Иә, дұрыс таптың, Шерлок. Міне, дәрігер, ұрлап кеткенім үшін кешіріңіз, бірақ өзіңізге қалай да қайтарып берем деп ойлағам. Шыныңды айтып тұрсың ба? Әрине. Айтпақшы, Шерлок, маған қатаң жаза қолданбашы. Бұлай ұрлық жасауды қою керек, Атшалман. Саған осы бақтағы сая жолдарды тазалап шығуды бұйырамын. Міне жазаңды осылай өтейсің, ұқтың ба? Алақай! Саған не болған өзі? Тағы бір қылмыскердің қылмысын әшкере еттік, Гермиона. Иә, саған рахмет. Ау, бауың шешіліп қалыпты. Иә. Жарай, тыныштал, достым. Жоқ, көмектесіңдер, жоқ. Доғар, Гермиона. Жоқ, Гермиона. Сонымен? Бәрі дұрысталды. Айтарлықтай қорқынышты емес екен ғой. Тамаша. Ендеше мұны дәл осылай күніне 3 рет тамызуың керек.